Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі зауыттардың жабылуына байланысты украиндық компаниялармен келісім шартты тоқтатты. Елге жеткізілетін дәрілік препараттардың 1,6% Украинадан келеді. Жыл басында препараттардың барлық көлемінің 40%-нан 70%-на дейін жеткізді. Сала мамандардың болжамынша, елде дәрі тапшылығы туындауы мүмкін. Өткен жылы денсаулық сақтау министрлігі конкурс өткізіп, дәрілік препараттардың 94%-ын сатып алған еді. Алайда қазіргі таңда олардың тек жартысы ғана жеткізілген. Бұған себеп бүкіл әлемді алаңдатып отырған өте күрделі геосаяси жағдай. Мамандардың айтуынша, қордағы препараттар тек маусым айына дейін жетеді. Тапшылық болмас үшін конкурс өткізіліп жатыр. 25 наименований лекарственных препаратов поставлялось с Украины. В начале года 25 дәрілік препарат Украинадан жеткізілетін. Жыл басында Украина барлық препараттардың 40%-нан 70%-ға дейінгі көлемін жеткізді. Бүгінде зауыттар жұмысы тұралап қалғандықтан біз бір жақты тәртіппен келісім шартты тоқтатамыз. Осылайша біз конкурс жариялап, 1 шілдеге дейін тиісті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етеміз. Біздің елдің импортқа тәуелді екені жасырын емес. Дәрілік препараттардың басым бөлігі Ресейден импортталады. Ал Украинадағы жағдай мен салынған санкциялар жығылғанға жұдырық болып отыр. Обязательно и по срокам не успевает поставлять некоторые украинские заводы. Кейбір украиндық зауыттар жұмысын тоқтатқандықтан уақытында жеткізу бойынша қиындықтар туындады. Сол себепті де бұл дәрінің бағасына да әсер етті. Препараттар санкциялардың салдарынан Ресейден айналма жолмен жеткізілетіні анық. Дәріхана сөрелерінен жоғалып кетуі ықтимал препараттар аталды. Борисовские, некоторые глюкоза, там еще что-то. Нету, кстати, на рынке уже. Қазақстанның кей өңірлерінде қазірдің өзінде дәрі тапшылығы байқалады. Астана мен Алматыда жағдай әзірге тұрақты. Дегенмен қызуға қарсы дәрілер мен антибиотиктердің жетіспеушілігі сезіледі. Орын алып отырған жағдай биліктегілердің шекесіне тиіп, сабақ болса алдағы уақытта отандық фармацевтиканың қарыштап дамуы әбден мүмкін. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТДК 42, телеарнасы.